Бір жесірдің бойжеткен қызы болыпты. Аты Бибігүл. Тұрмысқа шығатын кезіне жетіп қалыпты. Бірақ құда түсем дегендер жеткілікті болса да, әртүрлі себептермен шешесінің жанында отыра беріпті. Тұз аздау. Ал менің қамырым ойдағыдай. Апа, қарашы, бауырсақтар үрленіп пісіпті. Айттым ғой. Ой, ой, құдалары келіп қалды. Бол тез, самаурынға шай қой. Табақты алып кел, бол тез. Дастарқан басында үнің шықпайтын болсын. Ұқтың ба? Бәрекелді, қош келдіңіздер. Қадірлі қонақтар, дәм татып отырыңыздар, қазыдан ауыз тиіңіздер. Мұның бәрін дайындаған Бибігүл. Қолынан келмейтіні жоқ. Өзі пысық, өзі аспаз, әрі шебер. Ай, осыдан артық келін таппайсыздар ау сірә. Қызым, самауырынды алып келе қойшы. Ойбай! Мынаған су қоймапсың ғой. Ойбай, ойбай! Өртеді мынау! Күйдім! Қазір, қазір, қазір. Ойбай, қайда ғана келдік? Мынауың тайып тұрды ғой. Осында еркек дейді ау. Мұндай жігіт маған тең емес. Тең емес дейді. Күйдіргі! Сайтан, сайтан, сенің тегің сайтан. Не тамақ жасай алмайсың, не көйлек тіге алмайсың. Сөйлеу өтірік айтқаны басқа сөйлемейсің. Хей, қатын! Мына сұлудың не жазығы бар? Хан ием, бұл менің қызым. Ал ашуымның себебі... Себебі осы өңірдегі ер азаматтың түгелі мен үшін таласып бір-бірін қырды. Сол. Ой. Бұл дүниеде менен пысық, менен шебер жан таппайсыз. Сондай шебер болсаң, хан сарайына кілем тоқып бере аласың ба? Мен әлемдегі ең мықты тігіншімін ғой. Былай келсек, тоқып берсең, өзіңді алам. Болмаса, басыңды алам. Сөзімді қайтып алдым, қалжың ғой. Түк келмейді қолымнан. Ей, босатыңдаршы! Ей! Ой. Мынау қашан ғана үлгеріп өрмек тоқып қойған? Ойбай! Ханым, Сіздің ісіңізге араласқаныма кешіріңіз. Сіз кімсіз? Мен әлемдегі ең мықты тігіншімін. Тоқыма көрсем, тыныш отыра алмаймын. Маған кілем тоқуды үйрете аласыз ба? 3-ақ жылдың ішінде үйретіп шығамын. Тым ұзақ екен. Үйренем дегенше басым түсіп қалар. Ой. Ай, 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 ай. Жағдайың мүшкіл екен. Аха, сенің ісіңді өзім-ақ бітіре алармын. Рас па? Онда былай. Кілемнің бетінде мынадай сурет салу керек. Ой, Бірақ менің шартым бар. Сен менің атымды табуың керек. Таппасаң, мәңгі бақи мендік боласың. Дүниедегі ең мықты есім тапқыш мен. Келістік. Бәрекелді. Есімімді мынаған айтасың. Ертең көріскенше. Уф. А? Балтабай. Мінекей, келіп қалдық. Дайын болды ма? Мінекей. Неткен керемет. Ал енді құмырамды қайтар. Мұнда менің атым жоқ қой. Мүмкін емес. Қазір. Жарайды. Соңғы мүмкіндік. Дәл қазір атымды ата. Болмаса өзіммен алып кетемін. Сосын. Ал, келіп қалдық. Әй, әшейін тыртық қой. Қытығымды келтіріп. Қазір сол қызықты айтып берейін. Диги, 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 дай, атым ешкім таба алмайды. Диги, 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 дай, менің атым. Диги, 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 дай, атын ешкім таба алмайды. Диги, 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 дай, оның аты. Сенің атың Соқпақбай. Қисықбай. Мүмкін Кетікбай шығар. Әлде Қалибек па? Қате! Ой, ой, көмектесіңдер! Ой, кет жүрі! Жібер деймін мен саған! Жібер! Оның аты Ұршықбай. Сенің атың Ұршықбай! Бақ, бақ, бақ. Ха? Неткен ғажап! Бірақ меніңше, Бибігүл, саған жетер сұлулық дүниеде табылмас. Бұдан былай Бибігүл еш өтірік айтпайтын болыпты. Қызым-ау, мынаны тоқыған сен бе? Әрине мен. Анда-санда болып қалады енді.